Иңізге яқшылық бәлі телеқараушылар эфирде қараша шеркеш өкіметлік телерадио компаниясының ноғай бөлігі. Береміз соң хабарларды. Республикамызға салой қыралдың әпшілік орталықларының ағзалары йылдылар. Москвада «Халқлар достығы» деген фестиваль озды. Халит Эмкелдихан Жумакуловлар бірге 60 йыл яшайдылар. Қараша Шеркеш Республикасын ысиологы спан Россия Федерациясының экономикалық өрлендіру министрінің орынбасары Татьяна Илюшникова Емкішке Еморта Епшілік төрлендіру департаментінің директор Инна Дадаян йоқладылар. Олар Черкесктегі мой бизнес ем яңы ясяуқа яратушылық орталығында болдылар. Сондай болып, йортымыздың 100 йылығына аталған архиз поселогында ұзатаған бизнес лагерінің құлығында да қатынастылар. Мұнда епшілердің етімісілі әрекетле үшін әлдер ақында ем басқа сараулар тергелділер, келесілі ой тоқтасылар етілінділер. Қараша Шеркеш Республикасының Ямағатшылық палатасында 2022 жылда болақ сайлауларға бағысланған төгерек стол өтті. Оның құлығында Россия президентінің советінің ағзасы Александр Брод қатынасты. Александр Бродтың белгілеуіне көре озған 4 елдің ішінде республикадың ямағатшылықлары әрекетлерін белсінеткенлер, сайлауларда қатынасатаған ямағатшылық ағзаларының ыспатлары бейіклегенлер. Илғаннар Черкес, Кем, Карачаев қалаларында болақ ерлі администрациялардың сайлаулары ақында сөз бардырдылар. Яңыларда Францияның бас қаласы Парижде ноғай суретшінің көрсетуі ашылды. Бұ Манелі икон болған амаламадың ақында хабарламаға деп біз Қараша Шеркеш Республикасының сыйлы суретшісі, Черкесіктің суретлеу мектебінің тамадасы Юрий Карасовты студиямызға шақырдық. Толы хабар алды да беруде. Басында бізге хабар келді. Парижде икон выставка болек Сыраждин Батыров и новый художник Ленин Саулай новый мерлет культура с некоторыми сондак сондивер неткендер Сыраждин Айели пьесы и фонд культуры имени Сыраждина Батырова дидек Дагестана Солар Азерлегенер. И выставка да ювелирный скульптурности, затем мы да ювелирдик мен и Герман Бетов, экономист ювелирдик и баска нерден регион вардан новый троян ювелирдин ювелирнер. И хабар келді бізге, значит, созат 1 июльде ашлек. Презентация сволек 6 июльде. И сонда бек икон мене веріп, адамлер кегенлер, икон представительный, икон государственный уровень, сонда икон его. И сауғылайты мүкеледі, мен сөйле, сөйк айеліне, созат теткен, ноғайдын мүллет культурасын көтермеге шалысып, соны көрістіп, көрсткөндер. Шілі айында өздерінің кеспілік байрамларын Россияның почта құлықшылары белгілейділер. Республикадың почта құлықшылары бұл күнлерде сыйлы грамоталарман, разылық хатларман сауғаландылар. Толы хабар бізім алдыдағы репортажымызда. Кеспілік байрамларманы почта құлықшыларын құтлама республикадың газетлерінің башылары келген әділер. Тиесілік құлықшыларға мүлетлер арақатнасылар Ембаспа министрінің орынбасары Ислам Хубиев, Емхалқ Енің комитетінің башысы Алексей Ганшин правительствадың Емпарламенттің сылы грамоталарын ұзаттылар. Это действительно героическая профессия, если посмотреть в историю этой профессии. Бұл шынтысы манды бәтірлердің қолығы.
тарихке қарасақ, почта құлықшылары әрдайымды алдыда болғанын көреміз. Сіздің қолыңызға өкінішке тиісі ес берілмейді. В вашей работе, вот как и в педагогической работе, нельзя быть чёрствым душой. Сіздің қолыңызда оқытушыдай болып, қаты ерекілі болмай ярамайды. Не десе сіз хатлардан, ем газетлерден өзгі әдемлерге қуаныш, ем елулық әкелесіз. Байрамыңыз қайырлы болсын. Почта құлықшылардың әрекеті мен бізім ісіміз тар байланысылы деп беркеттілер республиканың газетлерінің редакторы. Олар почта құлықшыларына өз барғыларын берділер. Я всегда говорил и продолжаю говорить. Мы будем выпускать New York Times. Мен неғадырды айтамын, біз қайдай түрлі газетті шығарсақты, ол оқушыға етпесі, бізім ісіміз пайдасыз. Почта құлықшыларымын, біз ұрсысамыз, сон бір тілге келеміз. Шынтысы манда, біз айрылысыз. Симбиоз, мы друг без друга не можем. Это нужно тоже понимать всем. Благодарны вам за ту работу. Біз сізің күнделік құлығыңыз үшін бек разымыз. Адамдармен ісілеме қиын болғанын аруаңлаймыз. Республиканың почта бөлігінің басшысы Ахмат Лайпанов өз коллективіне разылық сөздерін қаратты. Біздің йұртта почта қалған дүниямен сыңар байланыс болған ерлерді бар деді ол. Мы вхожи в каждый дом, мы вхожи в каждый населенный пункт. Трудно доступно. Сіз әр үйгі, басқа біреу барып болман йұртларға да кіресіз. Біздің құлықшылар тек қуаныш әкелгендерін алла етсін. Сау болсынар біздің қонақлар, сосындай сауғаларман келгендері үшін. Правительствоға да икон разылығымызды білдіреміз. Гостям огромное спасибо, что они каждый раз и грамотами, и призами, и всем вот нас все время радуют. Огромная благодарность правительству. С праздником, с Днем Российской Почты. Фарида Сидахметова, Ахмат Халкичев, соңғы хабарлар. Бәлі елдасылар, сөйле олса рекламатың заманы, соң студиямызға қайтармыз. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. В Карачаево-Черкесском онкологическом диспансере состоит на учете 330 жителей региона, больных колоректальным раком. Коварство рака в том, что поначалу опухоль в толстой или прямой кишке у большинства людей не вызывает никаких симптомов. Выявление колоректального рака на начальных стадиях существенно облегчает лечение, сохраняет жизнь и здоровье. Для людей старше 40 лет в программу диспансеризации включены специальные методы исследования, которые выявляют рак на ранней стадии, а также полипы, являющиеся предраковым заболеванием. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчета транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчет, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя, или при необходимости другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчета налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчета налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость – на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов. В эфире Радио России. Карачаево-Черкесия.
Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Айелдің, сүйімнің, ем алалықтың күні бізім қыралда яңларда белгіліп басланған. Ама ол яс байрамның адетлері бізім халық арасында кейін яйылып барадылар. Адыхабыл ауылының яшаушылары Халит Емкелдіхан Жымакуловлар айел түзгінлері 60 ел болады. Толы хабар бізім корреспондент Фарида Сидахметованың көрсетуінде. Бұл ел қолман қолға, ерік пен ерікке. Халит Емкелдіхан Жымакуловлардың әйелдерін саулай бізім халыққа үлгіге салма болайық. Өктім түген дейді бар. Бұл адамлер өмір бойы арымай талмай құлық етіп, көплігін сыйлы атларға, ембарғыларға тиісілі болып, екі алтындай ұлды өстіріп, енлеріне қуанып яшайдылар. Бұл мамаштың ұлы Халит 87 ясына толайық. Ол өзі бек икон ем татым айылде тербияланған. Атасы мамаш, ұлы аталық қалғадың ветераны, 8 баладың атасы қалғадан қайтқаннан соң яшауын ол еңіл болмаған елдерде іске ем әйелге бағыслаған. Яс Келдіхан үйлеріне келін болып түскенде, оның атасы қалғада қалғанын біліп, қайын атасы мен қайын анасы оны келін туыл, қызларындай көріп, етімлікті бірде сездірмейінлер. Яшауым ару болды, бір үлкен семе бала таныды, оны кәдем. Саламан. Намын жолығып, әкелдім. Әкелдім де, ақам, абам, бек сүйді науын, бек. Науыда ақамды, абамды әлу қарады, құлықтан сұғып, специалінен қарама әрекетті. Ор кеткенде, науы, не болды, иконымыз болды. Яшадық. Абамдан соң 50 жыл ясадық. Бізде, біздің семьяда 6 қыз бар. 6 қызды, 4 қыз институт ұтылды. 6-ауы да байға бардылар. Яру ясадылар. 4-өнің байлары да мараз келіпті, кетті ясықлар. Но ясылары ару. Міне екіміз ясаймыз 58 жыл. Бір керем, бір-біріне яма қараған жоқпыз. Яслығымыз бен әше бірге растық. Екеуміз завод, сахарный завод бізді растырды. Бәленше ел бір-бірімізді білдік. Онан әкелді менімінде. Қош көрділер, әйел әру еді. Бек нызамлы әйелге түстім мен. Қайнатамнан атасы бек үйгі адем болып, мені қош көрді. Атам мен қауғада қаған. Қауғада қаса да, нау мен екінші атам болып, мені бек әру бауырына басты нан атасы. Абасы да сондай бек үйгі адем еді. Ода қызларының біріндей болып, қызындай көрді мені. Сау осынлар, мен бек разымын. Қызлары да бек әру мен неттілер айқастылар. Бір-бірімізді әптерісіңді болып тұрдық. Сақшкен екен әзуілемем қолымда өсті, икон болды. Көтер өсті икон болдылар, оқыдылар, әйелі болдылар, бек әру әйелге түстілер, яшайдылар, бек разымыз, сүйініп яшаймыз орны яшауына. Сосы қуанышлы күнде нәсіплі әйелді Адыгехабл районының башысының орынбасары Мурадин Табишев, Адыгехабл ауылының башысы Аслан Микитов, республикамыздың ЗАГСының башысының орынбасары Владимир Балавик, ем Адыгехабл районының ЗАГСының башысы Галина Давыдова йоқлап құтлама әкелгендер.
Олардың айтқан сөздерінде атақлы әйелдің саулай төгірікке үлгі болғандары үшін разылық ең бастып сезіледі. В этом году у вас особый юбилей совместной жизни. Сквозь годы пронесли, несмотря на испытания и тяготы, вы любовь и уважение друг к другу, сберегли тепло домашнего очага. Ваш союз вызывает чувство восхищения и уважения. Он заслуживает широкого общественного внимания, ведь чем больше счастливых семей, тем благополучнее будет Карачаево-Черкесская республика и вся Россия. Долгих лет еще счастливых дней жизни, как говорится, вместе со своей семьей, со своими внуками. Халит Пенкелдихан яңы ашылған секер заводта қолғытпе келгенде танысқанлар. Екеуді 25 ел заводта әслегенлер. Халит Мамашевич Джимакулов Иркін шахардың секер заводының тарихінде знак почета орденімен сауғаланған сығынар бір әдем. Заводтан кеткенінен соң ол Адыгехабл районының газ службасында енді де 30 ел қолғыткен. Бұ үс орында да сый тауып, көплігін барғыларман белгіленген. Келдихан Алиевна болса, көп еллар Адыгехабл теплосетінің лабораториясында қолғыткен. Ем мұнда да қайдай сыйман пайдаланғанын, мен өзім 90-шы еларды көзіммен көргімін. Екі ұллары Арсен ем Альберт йоғары оқу отанларын құтылып, іс орынларында сый табадылар. Келдіханның айтуыман өкінішке олар бек кеш өз әйелдерін түзгендер, ама келген келінділер оларды күн сайында қуандырадылар. Мен 9 жыл болдық, міне биыл август айында сконым кеншек болып мына қаралдыға. Қайнанамын, қайнатам күтіп бегәрі адамдар. Ондай адамдардан таппаға білмеймін сөйле өз заманды. Көп затқа үйрендік біз қайнанамдан. Екеулері де бірге, қайнатамын бірге. Көтірі қадық құлық бар болса, соғықты бірге етеді екеулері. Оларда жоқ, нау менің құлығым деп, нау сенің құлығың деп. Соларға қарап бізді көмір үйренеміз көп затларға олардың еткендеріне. Қайым әші яшаймыз, міне ару сөз қарашы, нормально. Емсақ адамлер, таң адамлер, соларын яшағандарына бізді қарап сүйініп яшаймыз. Очень хорошие люди, семья хорошая. Живу уже 6 лет, все очень мне нравится, отличная семья. 80 ясыларынан көптен өтселерді Халит пен Келдихан құлықсыз бір дақиқада тұрмайдылар. Олардың аулаларына кірген әдем мұндағы тазалықты, моллықты көрмей сезбей болмайды. Біз шапқыды ысламаймыз, шапқы бізді ыслайды деп қажаулап айтады Халит. Бұ әдем бек көңілшен, күлкі қажауды сүйген, төгірікті юқларын, елдасыларын юбандырған өмірі бойы. Оларынды сөйтіп тәрбиелеген. Көп зат айтқандар. Атай, атайым. Өстірген бізді. Мама мен папа қолықта. Мен ертең те кетеділер. Кешке түре келіп, атаймен тұрғамыз біз. Ну, суббота воскресенье, аши воспитание бергенлер бізді. Затайым, күн сайынды көреміз оларды. Яшауларын білеміз. Сау болсынлар. Направление бізге бергенлер, тұқанлар бізді. 100 ел яшасынлар. Сүйінеміз біз, міне, орлық көріп, нетіп, әртеңте тұрсаныз, оның не, сүйінеміз қайтып. Әші, олар сау екеніне. Әші, қараймыз, әртеңте аулаға барып, нетіп, көтіре шапқылары алып, біз етіпіз, біз етіпіз, оларды, біз сіз барыңыз, қолыңызды етіңіз деп. Әші. Сөні сүйінеміз біз. Оны құтылып, орынға біраз шығып, отырғышта отырадыр. Осын бұл его кіреддерді, тағы бір зылар етедір. И қарайдар, кейінер, мен құлықтан келемін, құлықтан келмейдер. Бізді көріп, сүйінедір қайтып. Сосы ярға демлер еңіл болман яшауларына бірде түңілмеділер. Еуқлардың қардашыларының яқшылықларына да, қиынлықларына да табылып, ашық еріклерімен бөліскенлер. Өмірлері ұзақ болсын. Фарида Сидахметова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Түнеулерді Москва қаласында «Халқылар достылығы» деген фестиваль озды. Онда бізім юртымыздың артистлері де ортақшылығы еттілер. «Халқылар достылығы» деген фестиваль көп мүлетлердің әдетлері ем маданиятыма бас қаладың яшаушыларын таныстыру мұратта озған еді. Қараша Черкес Республикасының 100 еллығының қалывында амаламада бізім республикадың артистлері де ортақшылығы еттілер. Сахнада юртымыздың түрлі ансамбльдері мен үкіметтік филармониясының артистлері өз ұсталықтарын көрсеттілер. Екі күннің бойында Москва қаласының яшаушылары, ем қонақлары көп мүлетлердің әдетлерімен, өнерімен таныспаға амал таптылар. Огромную гордость.
гордость за то, что именно я представляю свой народ. Бүгін мен өз халқымның атынан бұл сахнаға шыққаныма бек өктемлемен деп бөлседі Қараша Шеркеш Республикасының өкіметлік филармониясының солисті Алият Нұрлубаева. Озған берулерімізді білдіргенімізде болып, түні өнлерде Махачкалада бізім бауырдасымыз Анварбек Култаевтың яратушылық кешілігі озған. Онан толық хабар алдыдағы берумізде. Махачкаладың Құмық театрында өткен кешілікке көп мүлетлі республикадың елшілері елған еділер. Бұл күн мұнда бізім бауырдасымыз Анварбек Култаевтың яратушылық кешілігі озды. Бүгінгі күнде бұл адемнің сыйы тек туған республикасына тұл, а ноғайлар яшайтаған бар ерді дейкен. Онлаған кітапларының авторы ол сөйлеуді тоқтаусыз істейді. Оның ятлаулары Россияның әм Европаның халықларының тілдеріне көшірілгендер. Бауырдасымызға аталған сый кешілігі қалай озған ақында біз қалемдасымыз Мәметеке журналының бас редакторы Асан Наймановпен хабарластық. Құмық театрында озды. Өлшімі қалай еді? Біз білеміз, Дагестан республикасы көп мүлетлі республика, әлбетте онда да көплеген өнерші адамдар көп. Танитандар да көп, қалай оздыды, кімдер кенеді, қайда сөздер айтылдылады. Сосы кешілікті Дагестан республикасының Ноғай район администрациясы озғарды. Мен оларға бек икон разылығын білдіремен. Неге десе, район администрациясының басшысын бошыларын толтырушы Хамидулла Абдулвагапович Саитовтың тапшыруымен сосы амалама жоғары дәрежеде озды. Район администрациясының басшысының орынбасары Анвар Кусегенов сахнада шығып, Ясикон шайырымызды ақтүріктің алғыслау сөздерін айтып, амаламады Дагестан республикасының маданиятын сыйлы әрекетшісі Сабират Қазгереевна Абубекерова ергісті, бек ару ергісті, сауысын машалы театралық кепті ергісті, барысты келгіндер бек икон қуанышпан елықтылар, оның әрбір айтқан сөзін микрофонман. Сондай бұл район администрациясының білімлендіру бөлігінің басшысы Алтын Даутына Агаспарова өз коллективін оқытушыларды, оқушыларды иініп Махачкалаға алып барған еді. Амаламады ұлы Ноғай шайырын елықпаға қошламаға Москва қаласынан Юрий Иванович Голубничий келді. Ол «Московский литератор» деген газетадың бас редакторы. Көп иллардың жағында Анварбек Култаевпен тар байланыста әрекетлейділер. Айтып озғым келетінің сол Анварбек Култаевтың ятлаулары болсын, басқалай хабарлары, шығармалары 23 түрлі тілге көшіріліп, оқуладылар бүгінде сау дүниеде. Олардың санында орыс тілде, татар тілде, башкир тілінде, қазақ тілінде, сондай болып англичан, итальян, беларус, испан тілдерінде. Ол Дагестан халықларының тілдерін саймай. Сөйткенде оның бүгінде Ноғай әдебиетінде тұтатан орны айлақ жоғары сыйлы деп санаймын. Не десе, бұл адам 50 жылдан артық заманды Ноғай әдебиетінің яшауымен, Ноғай халқының яшауымен яшайтын адам. Мен икон разылық білдіремін сосындай ағайларға. Ондай ағайлар тұрса, бізде яс адамдар олардың ізбасарлары, өзіміздің қанатларымыз бар деп қайтам дауреніп, құлғытпес нетеміз, ойланамыз. Анварбек Култаевтың аты тек шөлде тұл, бары Ноғайлар яшайтан ерді де белгілі. Біз оны білеміз, язушы болып, шайыр болып қалмай, ол журналистлік ісінде де көп құлықлар жүргізген. Бұл бұл өшеде ол радиода оның берулер сақланадылар, ол жүргізді. Соның ақында да айтсаң кен, оның журналист әрекет ақында хабарласаң кен. Сөйткенде оның күш салуымын 40 ел артты Дагестан республикалық мүлет радиосында «Халқылар достылығы, адабиет достылығы» деп аталған радио беру шығарып басланды. Ол беру бүгінгінде де әнті шығады. Онда тек Ноғайлардың туыл, төңіректе көп түрлі мүлетлердің сон санды түрк түрлі халқылардың да адабиетлары ақында көп сыйлы, қызықлы телеберулер берілдір. Мен икон разылығымды білдіргім келеді. Сол амаламаға келген Дагестан республикасының Язушылар Союзының басшысына, сондай болып язушыларға, міне Магомед Алиханов, қайдан білейім, Шейтханум Алиева, тағы да көп басқалар, Магомед Ахмедов, көп елдердің бойында Анварбек Утеевич балалар үшін шығатан лашын журналында басшылап келеді, бас редакторы болып. Ойланып қараған заманда бір адамның мойнында халықтың бақтысын аслам кесегі. Сөйткен заманда әм журналист, әм шайыр болмаға, қайдан білейім, әм жазушы болмаға, ол икон, қайтып айтайым, жауаплы әм сыйлы құлық. Со құлықты ол
армастан, талмастан буынды йогары берсиндикте бардырады. Сау болсун. Анварбек аға өздің саулай яшауын, ноғай адабиятын, журналистикасын үрлендіруге бағыслап келеді. Ем бұзат ессіз қалмайды. Амаламалың барысында айтулы бауырдасымызға Дагестанның халық шайыры деген сыйлы ат берілді. Алимат Матакаева, Олег Малхожев, Эмир Утивалиев. Соң хабарлар. Дагестан Республикасының Ноғай районынан Евек Йол деп аталған халқылар ара раллидің маршруты өтті. Мұнда 20 қалалардан келген 80 экипаж қатынасты. Мотоциклер, камазлар, ақыр түрлі көліклер Йолын Аштарханнан алып, Ноғай районынан өтіп, Шешен Республикасында бажардылар. Бұ амалламаға рас барып, ұйғынлаушылар, қараушыларға деп қызықлы концерт программасында ұйғынладылар. Маға раллиді бек ярады. Түрлі көліклер көрдім, түрлі-түрлі әдімлермен таныстым. Біз қолдан келген көмекте еттік. Бала шағады қарадық, суп байладық. Ең ұзында шөлді таза кебіне әкеліп қайт. Аштархан областының Джанай ауылында Илмир Абубакировтың естелігіне бағысланған футбол турнир озды. Илмир Абубакиров Аштархан областында яшайтаған ноғайлардың ноғайшылыққа қайтуының ісіне бек көп күш салған. Едіге деп аталған маданият орталығы бұл ярық адемнің естелігіне сый беру үшін Краснояр районының түрлі ауылдардан футбол командаларын ейған. Ең үшілерге сыйлы грамоталар, разылық хатлар, медальдер сауғаландылар. Бәлгелдасылар, сонымен білдіру бөлігі өз құлығын бітірді. Мен сізбен аманласамын, аман есен қалыңыз. Бүгін шілде айының 18-інде Қарашай-Шіркеш республикада күн аралас. Күндіз ава 28 градусқа дейін көтерілек, кеште ава 16 градусқа дейін салқын болайық. Шіркес қаласында күн аралас, күндіз яңғыр, күндіз ава 28 градусқа дейін етейік, кеште 20 градусқа дейін төменлейік. Ноғай районында күндіз 28 градусқа дейін ісі күшке яңғыр, кеште ава 20 градусқа дейін салқын болайық. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвященный столетию Юрия Никулина. 2, 96, 58. Категория 0+.